Латын әліпбиіне көшу еліміз үшін тарихи оқиғаның бірі. Бұл заман талабына қажетті нақты жоба. Қазақ тілі әліпбиін латын графикасына көшіру туралы ұлттық комиссия құрылды. Маңызды жұмыс 2025 жылға дейін кезең-кезеңмен жүзеге асырылмақ. Кириллицадағы 42 таңбаның орнына латын графикасына негізделген ықшам, ыңғайлы 32 таңбаны қолданатын күнде алыс емес. Алуан пікірлердің болуы да заңдылық. Бірақ ең бастысы Ахмет Байтұрсынұлы айтқандай, әліпби мен емле тілге шақ болу керек. Жаңа әліпби түбі бір түркі тілдес елдерді жақындастыруға да жол ашар анық. Латын графикасына көшу мемлекеттік, яғни қазақ тілінің қолданыс аясын кеңейтуге қалай әсер етпек? Әлімжан Сабыржанұлы әңгімелейді. Әлемде көп қолданылатын әліпбиге оралу әдемі мүмкіндік. Орай келгенде айта кетейік, оралу деп отырғанымыз латын әліпбиі елімізде өткен ғасырдың басында қолданыста болған. Латын графикасына көшу қазақ тілді контентті арттыруға, мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейтуге ықпал етеді. Әлемдік коммуникациялық кеңістік, технологиялық, ақпараттық ортаға еркін ену үшін де қажет. Бұл заман талабы. Латынға көшкенде ең алдымен біздің тілші ғалымдардың, жалпы лингвист мамандардың ең негізгі алып көшудің негізгі басты шарты дегенде, біз ең алдымен қазақ тілінің өзінің дыбыстық жүйесін, бұрмаланған дыбыстық жүйесін қалпына келтіріп, төл дыбыстарымыздан тұратын өзіндік төл алфавитімізді қалыптастыруға негіз қалаймыз дедік. Сондықтан латын әліпбиіне көшкенде ең алдымен сол тілімізге кірген басы артық таңбалар әліпбиден шығарылып, тілдің әліпбиі ықшамдалады. Жаңа әліпби мемлекеттік тілдің жан-жақты қолданылуына жол ашары анық. Ол үшін ең бастысы мемлекеттік тілді үйрену міндет. Өз тілімізді өзіміздің кейбір азаматтар өге естіп жүргенде, өзге ұлт өкілдерінің ықыласы жақсы. Мысал көп. Оған үкімет отырысында үнемі мемлекеттік тілде баяндама жасайтын министр мен Қазақстан халқы ассамблеясында қатысушыларды аузына қаратқан молдаван қызының сөзі дәлел. Құрметті жиналған қауым, мемлекеттік тілде сөйлемесек, білуге тырыспасақ, біздің егемендігімізге, тәуелсіздігімізге қосқан үлесіміз немен үшін еді? Барлық қандас бауырларымды қазақ тілін білуге, сүйуге, оны өз өмірлерінде рухани азық етуге шақырамын. Құрметті отырысқа қатысушылар, 2018 жылдың 9 айының қорытындысы бойынша өнеркәсіп өндірісінің көлемі 104.8% құрады. Оның ішінде тау-кен өнеркәсібінің көлемі 104.9%, өңдеу өнеркәсібінің көлемі 105.1% болды. Тіл үйретуде оқыту орталықтарының орны ерекше. Бұл орайда тіл саясаты комитеті үлгітерлік істер атқарып келеді. Тіл қазына ұлттық ғылыми практикалық орталық құрылды. Мемлекеттік тілді жеделдетіп оқыту да осындай орталықтардың негізгі міндеті. Бұл Нұрсұлтан қаласындағы тіл үйрету орталығының бірі. Әсіресе жастардың ынта ықыласы үлкен. Сіз оқып көрдіңіз? Ансамбль, альбатрос, альбом. Ахаң айтқан ғой, біз жалпы оқу ісі түзелмейді, жұрт ісі түзелмейді. Негізгі біздің академияның мақсаты осы концепцияны ұстанады. Бағыттарымыз түрлі-түрлі, әрине біліктілік арттыру, гранттық жобалар, түрлі ғылыми тапсырыстарға орындаймыз. Содан негізгі бөлігіміз бұл мемлекет тілді оқыту, яғни тіл үйрету. Біз әсіресе негізгі қазіргі маманданған, қалыптасқан, жүйеленген тіл үйретудегі негізгі ерекшелігіміз бұл мына ұлттық код арқылы тілді үйрету. Ең бастысы латын графикасына көшкенде дыбыстық және тілдік заңдылығымыз сақталады. Қазіргідей жазғанда, сөйлегенде орыс орфографиясы мен қазақ орфографиясын бірдей пайдалану қолданыстан шығады. Тілімізде кірме таңбалар алынып тасталса, тілімізден бас артық таңбалар, кез келген шет тілінен кірген сөзді біз өзіміздің тілімізге бейімдеп, ыңғайлап айтуға оңай болады, ықшам болады. Өйткені бас артық таңба жоқ. Мысал үшін біз ағылшын тілінен кірген сөздерді жазу үшін W-ді бізге немесе Q деген дыбысты алудың қажеті жоқ. Өйткені біз өзіміздің тілімізде бар дыбыстармен соған қарай бейімдеп аламыз. Бүкіл әлем солай жасап отыр.
Алда қазақ тілі әліпбиінің 2025 жылға дейін латын графикасына кезең-кезеңмен көшу міндеті тұр. 6 жылда ағып өтеді. Мерзім белгілі, міндет айқын. Ұлттық жазудың реформаторы ақаң түрлеген ана тілінің абыройын бекітуге ұлттық рухта қажет. Әлімжан Сабыржанұлы, Дархан Әлібек, Апта.